Отандық ғалымдар арнайы технология арқылы орман шаруашылығының негізгі түрлерін көбейтіп жатыр. Бастама мемлекет тарапынан қолдау алып, бюджеттен 300 миллионға жуық қаражат бөлінген. Мәселен, жылыжайға 500 мың көшет отырғызылып, 250 гектар орман қалпына келтірілген. Тілшіміз Наргиз Бекмамбетованың бейнематериалына кезек берейік. Здесь у нас растет лиственница. Дальше у нас вот темно-зеленая хвоя, это сосна. Мына жылыжайда 200 мың өсімдік бар. Атап айтсақ қарағай, қылқан жапырақ, қайың және басқалары. Ғалымдардың тың жобасына Ресей мен Еуропа көз тіккен. Алайда мамандар өнімді шетелге экспорттаудан бас тартыпты. Өйткені елде де сұраныс жоғары дейді. Здесь мы специализируемся именно на выращивании хвойных пород. Жылыжайда қылқан жапырақ өсіреміз. Егер біз сыртта ексек, ол 2 не 3 жылда нәтиже береді. Ал жылыжайда өскен қылқан жапырақ тез жеміс береді. Көшеттер мен тұқымның жаңа сұрыптары орманға отырғызылады. Қазір қосымша эксперимент жасап жатырмыз. Енді жылыжайға қайың ектік. Мінекей, бір маусымда 10-15 сантиметрге дейін өсті. Енді орманға отырғызсақ болады. Осылайша қазақстандық ғалымдар өнімділігі төмен орман алқабын қылқан жапырақты ормандарға ауыстыру технологиясын енгізеді. Мамандар Финляндия, Хорватия елдерінің техникасымен жұмыс істейді. Осы жобаға қатынасты біз 56 кісі жұмысқа орнықтырды. Сосын налогтар біз төлеп отырмыз. Енді сол фондтың ақшасын біз налог арқылы беріп отырмыз ғой. Енді біз мұна неге қарайтын болсақ, мұна жерде бір үлкен теплица салынды. Сол теплица неге? Ертең біз мұна кесіп атқан ағаштың орнына 2% отырғызып, мұна ертең елге деген, біздің балаларға деген табиғат қалсын деп, сондай жұмыс істеп жатырмыз. Бұл енді экология жағынан өте пайдалы, себебі қылқан жапырақты ағаштар қайың ағашына қарағанда оттегін 2 есе көп береді. Және ағаш өңдеу өнеркәсіп үшінде бұл құнды болып табылады. Себебі деловой вход древесины дейді, ағаштың іскерлік ағаш шығымы қарағайда 85%-ға шейін болады. Яғни оның қалдығы бір 15% ғана қалдық шығады. Қайың, қылқан аралас өскен жерлерде іскерлік ағаш шығымы 65%-дан жоғары болады. Бұл дегеніңіз құндылығын, орманның құндылығын арттырады. Айтпақшы, қылқан жапырақты ағаштарды жетілдіру үшін ауданы 1000 шаршы метр болатын жылыжай сатып алынған. Жылына 500 мың көшет отырғызуға болады. Ол 250 гектар орманды қалпына келтіре алады. Сонымен қатар ағаш қалдықтарын кәдеге жаратуға болады. Мәселен, айына 100-140 тонна отын ағашын шығарады. Елде ғылыми кадрлар тапшы. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында 52 мың маман болса, қазір тек 22 мың қызметкер еңбек етуде. Ал жоғарғы оқу орындарының 70% ғылыммен айналыспайды дейді ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек. Жуырда жауапты мекеме ғалымдардың санын 50%-ке арттырамыз деді. Яғни ұлттық жоба бойынша ғылымның кадрлық әлеуетін нығайту үшін 2025 жылға дейін ғалымдар санын 1,5 есе арттыру міндеті қойылған. Бүгінде ғалымдар мен зерттеушілердің саны 21 мыңнан асады. Ғалымдар көбейсе, осындай пайдалы жобалардың саны артпақ. Наргиз Бекмамбетова, Ақылбек Есімсейітов, Төлеген Иманов, Нұргүл Ахметова, Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Хабар 24.